Президенттің баспасөз қызметімен Қыран Филмс компаниясы жариялаған байқау әлі жалғасып жатыр. Айта кетейік, бұған дейін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына байланысты үздік бейнероликке байқау жарияланған болатын. Жеңімпаз мемлекет басшысының бір күндік мобилографы ретінде жұмыс істеуге мүмкіндік алады. Сонымен қатар көптеген бағалы сыйлықтары да бар. Байқаудың шарттары тілшіміздің бейнематериалында. Төрткіл дүниенің назарындағы 5-ші көшпенділер ойынның басталуына санаулы күн қалды. Ал бұл дүбірлі додаға 90-ға жуық елден 2000-нан астам спортшы қатысады. Тамыры тереңге бойлаған ұлттық спорт түрлерін насихаттау мақсатында президенттің баспасөз қызметі мен Қыран Филмс компаниясы жариялаған байқауға ниет білдіргендер көп. Байқау талабы бойынша Nomad Games Fest хэштегімен бүгінге дейін 500-ден астам бейне ролик жарияланды. Айта кетейік, бұл жоба әлемде алғаш рет өткізіліп отыр. Бабадан қалған мол мұраны, бүгінгі жеткен асыл қазынаны көзіміздің қарашығындай сақтап, болашаққа мирас ету бүгінгі ұрпақтың борышы. Осы орайда президенттің баспасөз қызметі мен Қыран Филмс компаниясы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары туралы үздік бейнеролик байқауын ұйымдастыруды көздеп отыр. Мақсат тамыр тереңнен тартатын спорттық ойындарды халық арасында кеңінен насихаттау, көшпенділер ойындарының мәні мен маңызын арттыру, дүбірді доданың жоғары деңгейде өтуіне атсалысу. Егер жеңімпаз атансаңыз, яғни гран-при жүлдесін иеленсеңіз, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың қасында мобилограф ретінде бір күн қызмет істей аласыз. Сондай-ақ президенттің қолтаңбасы қойылған iPhone 15 Pro Max пен 1 миллион теңге жүлденің иегері боласыз. Гран-при іс-шара барысында президенттің жеке мобилограф ретінде жұмыс жасау. Президенттің жеке қолтаңбасы бар iPhone 15 Pro Max және 1 миллион теңге. Екінші орынға тағы да 1 миллион теңге, үшінші орынға iPhone 15 Pro Max, төртінші орынға 500 мың теңге, 5-ші және 15-ші орындарға жарық пен мобилографқа керекті жабдықтар, 16-ші және 20-ші орындарға мобилография курсы сыйлыққа. Және бонустық 50 орын. Сіздің әлеуметтік желіде жинаған әрбір 100 мың қаралымыңыз үшін 50 мың теңге сыйлыққа. Жалпы 150 контент мейкерге сыйлығымыз бар. Президент әкімшілігі елдегі жас мобилографтарға ерекше мүмкіндік беріп отыр. Байқауға тігілген жүлде қоры да қомақты. Бастысы қатысып көріңіз, бағыңызды сынаңыз. Алғашқы видеоларды біз көре бастадық. Әлеуметтік желілерде олардың басы 100 мың, 200 мың, тіпті 400 мың қаралымға дейін жететіні бар, бірақ та әлеуметтік желілердің алгоритмдері бойынша 4 күннен кейін бар, бұл одан да көбірек қаралым жинайды. Көпшіліктің сұрауымен мобилограф жұмысын қабылдау 1-ші қыркүйектен 7-сіне дейін созылды. Жеңімпаздар 16-шы қыркүйекке дейін анықталады. Ол үшін көшпенділер ойынына арналған ең креативті промо ролик түсіріп, WhatsApp, Telegram-ға Nomad Games Fest хэштегімен жарияласаңыз болғаны. Айнұр Қуатқызы, 24 KZ.